Облыс орталығында көлік жүргізушілерін жолда сақ болып, жылдамдықты бәсеңдетуге үндейтін билбордтар пайда болды. Онда оралдық Мақсұт Жұмаев, Данияр Елеусінов, Ержан Максим, Аружан Бисен сияқты елге белгілі жандар бейнеленген. Жоба жол көлік оқиғаларының алдын алу өңірдегі жол қауіпсіздігі деңгейін арттыруға бағытталған. Көлік жылдамдығын жектен тыс асырып, желмен жарысатын жүргізушілерді жиі кездестіретініміз рас. Қауіпсіздік ережелерін ескермеудің соңы қайғылы жағдайға әкеп тіреуі мүмкін. Тежегіш лезде басылса да, жүйткіген темір тұлпар ондаған метрге де тоқтамайды. Осындай жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында Гауһар жол қоғамдық бірлестігі қала көшелерінде елге танымал жандардың суреттері бейнеленген билбордтар орнатты. Билбордтарда қауіпсіздік белбеуі, балаларды ұстап отыратын құрылғы, жарық шағылыстырғыштарды пайдалану, жылдамдық режимін сақтау, көлікті сау күйінде жүргізу сияқты маңызды тақырыптар қамтылған. Облыстық полиция департаментінің мәліметіне сүйенсек, 2019 жылы 7 жеткіншек жол бойында қаза тапса, өткен жылы 3 бала ажал құшыпты. Бұл ата-ана үшін үлкен қайғы. Сондықтан әр жүргізуші көлік тізгіндегенде ойлануы тиіс. Бір адамның кесірінен ондаған адам жапа шегуі мүмкін. Суреті билбордқа ілінгендердің қатарында нөмірі 23-ші жалпы орта білім беретін мектебінің үздік оқушысы гимнаст Аружан Бисен де бар. Небары 7 жастағы жеткіншек жолда жүру ережесін жақсы біледі. Егер көлікте отырса, қауіпсіздік белбеуін тағып, жүргізушіні алаңдатпауымыз қажет. Өйткені ол әңгімеге алаңдаса, жазатайым оқиға орын алуы мүмкін. Балалар авто орындықта отыруы дұрыс, ал жасөспірімдер қауіпсіздік белбеуін тағынулары тиіс. Жолдан өткен кезде бағдаршамға аса мән беру керек. Тәртіп сақшыларының пікірінше, мұндай алдын алу шаралары жол көлік оқиғасының төмендеуіне ықпал етеді. Мүлсұрамырат Алтынбек Нұшқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.